Армысыз көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы, студияда Аида Кадыржанқызы. Дәл қазір облыстың ауа райы болжамына назар салса, ертең Мәртөк ауданында күн жартылай ашық. Күндіз ауа температурасы минус 3, түнде минус 5 градус. Ал ауданында ауа температурасы күндіз минус 3 градус, түнде плюс минус 5 градусты құрайды, күн жартылай ашық. Ертең Храмта ауданында қар жауады, күндіз ауа температурасы минус 5, түнде минус 6 градус. Ертең Бадамша ауданында қар жауады, күндіз ауа температурасы минус 5, түнде минус 6 градус. Шалқар ауданында сынап бағаны күндіз минус 1 градусты, түнде минус 3 градусты құрайды, күн жартылай ашық. Қазақстанды ғалым радиация өткізбейтін теңдесі жоқ материал ойлап тапты деп хабарлайды Бақ.кз. Қазақстан Республикасы ғалым және жоғары білім министрлігінің телеграм арнасында ерекше материалды Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің ғалымы Анатолий Протоп шығарғандығы туралы жазылды. Әлемдік ірі корпорациялар бұл жаңалықты атом стансасын қауіпсіздендіру деп те тапсырмас дүние деп бағалаған. Жеңіл композиттік материал болғандықтан космостық радиациядан қорғау мақсатында ғарыш кемелерін болашақтағы Марс колонияларындағы тұрғын жайларға жабынды ретінде қолдануға болады делінген ведомство таратқан хабарламада. Ақтөбеде өткен жұма күні мен оқыған автор республикалық байқауы қорытынланды. Шараға жоғары сыныпта оқитын 40 бала қатысты. Олар Шерхан Мұртаза, Мұхтар Әуезов, Абай Құнанбаев, Оралхан Бөкей сынды жазушылардың шығармаларын оқып, зерттеу жасаған. Жастардың Ақтөбе өңірінен шыққан жазушылардың туындыларына да қызығушылығы зор, ал балалардың жұмысына жергілікті ақын жазушылар баға берді. Сағи Жембаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының ұжымы жұма күні жеңімпаздарға дипломдар мен бағалы сыйлықтар табыстады. Қоғамда әскер әйелдердің қатары күннен күнге артып келеді. Осыған орай қоғамда әйелдердің рөлін әлеуметтік демографиялық тұрғыда дамыту мақсатында дүйсенбі күні Аманат партиясының облыстық филиалында қоғам дамуындағы әйелдердің рөлі атты форум өтті. Форумға 200-ден астам әйелдер қатысып, әйелдердің қоғамдағы рөлі, әйелдер арасында қаржылық сауаттылықты жоғарылату, проблеманы шешу тақырыптары талқыланды. Айта кетейік, облыс аумағында 936847 халық болса, оның 51% әйел адам болып табылады. Қазіргі заман компанияларды есепшіз елестету мүмкін емес, ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады. Егер сіз де есепші іздеп жүрсеңіз, онда сізге профсервиске жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңыздағы маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Нордклесс Ақтөбе қоймасында автомобиль жолдарының ең үлкен ассортименті бар. Қолайлы бағалар, жеңілдіктер мен акциялар кәсіпкерлер төлемі де қабылданады. Ең жақсысын және ең сапалысын таңдаңыз. Нордклесс Ақтөбе 312 жатқыштар дивизиясы 24А, байланыс нөмірі 8701-724-0026. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, 29-30 қараша күні кешкі сағат 18:30-да облыстық Тахауи Ахтанов атындағы драма театрында «Так жить нельзя» спектаклінің премьерасы өтеді. Билеттер театр кассасында және Тикетон.кз сайтында сатылымда. Бекен жайы Тахауи Ахтанов 52, келіңіздер, көріңіздер. Осымен күнделік бағдарламасының кезекті саны тәмам. Келесі кездескенше қош аман сау болыңыздар. Рик арнасы қосулы болсын.